Достар, сендер Нармина каналындасыңдар. Бүгін біз осындай күшті Шопкинсті ашамыз. Біздің өмірімізде бар ғой, достар. Бірінші рет Шопкинс ашамыз. Аминка, давай Шопкинс ашамыз. Шопкинстің ішінде әртүрлі коллекциялары бар. Біз осы күннен бастап оларды жинаймыз. Қараңдаршы. Міне, қараңдар, достар, осындай ең бірінші Шопкинс үтік. Жасыл түсті, оның көздері мына жақта бар. Ал енді осы Шопкинстарды өзіңнің қарындаштарыңа, қаламдарыңа тағып қоюларың да мүмкін. Осы тесік тұр да, сол тесіктен тағып қоясыңдар. Біздің екінші Шопкинсіміз осындай губка, көк түсті. Ыдыс аяқтар жуу үшін. Шопкинстар, олар йогурттарға ұқсайды. Олар сендерге келеді бір-біреуден. Сендер оның қағаздарын ашасыңдар, оның ішінде осындай сөмке болады. Сөмкенің ішінде осындай пластмасса, пластмассаның ішінде сендердің Шопкинстар. Бірақ та біз көп Шопкинстарды алдық. Аминка, давай 8. 8 Шопкинс. Балаларға Шопкинстарды көрсетейік, Амина. Тағы да бір Шопкинсті көрсетеміз ба? Міне тағы да бір біздің Шопкинсіміз. Міне қызылша ма? Қызылша шығар мына Шопкинс. Қара, мына жаққа баратын аяқ. Аяқ киім, иә. Амина тағы да бір Шопкинсті алды. Ол осындай аяқ киім. Көздері бар. Ал тағы да бір Шопкинс. Амина, қанша Шопкинс қалды? Тағы да 4 Шопкинс қалды. Сендерге көрсетуге. Көрсеткен жоқ. Міне тағы да бір Шопкинс. Ол осындай не мынау? Апельсин! Я, тағы да бір Шопкинс. Осындай әдемі тарақ. Еті бір жағы, тарайтын жері бір жағы. Я, осыны да қарындаштарыңа тағып қоюға болады. Міне тесік бар. Аминка, тағы да бір Шопкинсті бер, көрсетейік балаларға. Міне. Я, осы Шопкинсті Амина көрсетіп жатыр. Бұл Шопкинстар правильный. Я, міне тағы да бір Шопкинс. Оның ішінде сосиска, содан кейін булочкасы бар. Міне тағы да біреуі. Я, ал ең соңғы Шопкинс па, Аминка? Ең соңғы Шопкинсіміз ол кетчуп. А еще мне там. Я. Обычный Шопкинстар осындай сөмкелердің ішінде болады. Әртүрлі. Оларды біз былай салып қоямыз да, бір жаққа қойып қоямыз. Міне. Амина, осы қағаздың ішінен бізде қандай Шопкинстар бар? На. Я, кетчуп бар бізде. Қайда кетчуп? Кетчуп қайда? Сумканың ішінде шығар. А я, ол сумканың ішінде. Міне кетчуп. Қараңдаршы, қалай ұқсайды. Тек қана біреуі қызыл түсті, біреуі розовый түсті. Қызғылт түсті. А бізде мынандай жоқ. Бізде өте көп Шопкинстар жоқ. Бірақ та біз оларды енді магазиндерден аламыз, иә, Амина? Если болса. А болмаса жоқ. Тағы да бір Шопкинс бар мынаның ішінен, Амина? Жоқ шығар, иә? Ура, мне бәрі. Ой, мне бәрі, мне бәрі Шопкинс. Иә, Амина, барлық Шопкинстарды бірге көрсетейік. Міне. Бір кетчуп қалады. Міне біздің барлық Шопкинстарымыз. Амина кетчупті жерден алып жатыр. Эх, вот. Міне, кетчуп. Міне, сам, сам. Міне, біздің барлық Шопкинстарымыз бүгінге ашқан. Не істеп жатыр? Енді сөмкелерін бер, мынаның ішіне тоже сала сал. Осымен болды, балалар. Келесі кездескенше.